оборудованная автоматическими дувальными трапами. Центр выхода обозначен цветовым табло «Выход». All exits are equipped with inflatable evacuation slides. Each exit is marked with an illuminated exit sign. Есть пинкная погода. Светящаяся дорожка на выход расположена рядом с нами. The escape path lighting along the aisle will... Приедем на юж. 10 минут самолетом до лотниску. И wydaje mi się, że będziemy po prostu jechać do Moskwy samolotem. Po prostu tam pojedziemy. We say crying. This is so funny. Ale jest fajnie. Jedziemy dalej. Шайнаған алып қандай, тәуелсіз таң атқандай. Тәңірім бар қазақта. Родина в Москве то мало. На шесть терминала, дед терминала F, то практически не выполнено. А позавтра заставила мой телефон. Димаш тур. Welcome to Kazakhstan. Сағынға шық мен бір балан ел. Туған ел Қазығыстаннан Базиетті саған бәріле. Базиетті Jesteśmy w autobusie i jedziemy zaraz na wycieczkę. Z tyłu panki z Chin. Panki z przodu z Polski i z USA albo z Niemiec. Jak to woli. Жбанов Museum, Жбанов World. Димаш waiting. Идем сейчас до музея Жбанова и до школы музыкальной. Посмотрим, что на учителя мы видим. Ассаламу алейкум. Жұбановтар әлемі деп аталатын үй. Жұбановтар сізге таныс деп кететін болса, біздің Ақтөбе жерінен шыққан музыка саласының өте майталман маманы, профессионалдық музыканың ең алғашқы теоретиктерінің бірі, музыканың негізін салушы адамдардың бірегейі деп атауға болады. Сондықтан да мінекей біздің Ақтөбеден шыққан біздің даңқты жерлесіміз Ахмет Жұбанов, оның қызы Ғазиза Жұбанова, оның ұрпақтары, Құдай берген Жұбановтар, жалпы барлығының атына аталған Жұбановтар әлеміне қош келдіңіздер.
My name is Elizabeth Hecker, actually, sorry, Lisa Hecker, and I am a mother of two children, and I live in Germany. Idziemy teraz zwiedzać muzeum, kochani, ale mam zdjęcie z tatą Fimasza, jej! It's the president of Kazakhstan. She's one of the renowned international singers. Ahmet Jubanov's music. And this is Ahmet Jubanov himself. Ben bilmiyorum çalmayı. Oluyor sabah, oluyor sabah. This Turkey style, not downground. Она может разъявить мне, что
Я тоже ничего не понимаю. Хайрлы күн, құрметті достар. Жан-жақтан жиналған әлемнің түкпір-түкпіріне келген біздің қаламызда тамаша балаларға сіздерге арналған мереке болғалы жатыр. Бірінші, екінші маусым күндері. Біздің елге, біздің Қазақстанға қош келдіңіздер. Мен сіздерді көргеніме, сіздермен сұхбаттасатыныма, сіздердің өнерлеріңізді тыңдайтыныма өте қуаныштымын, мен бақыттымын. Біз шарикті үрлігін кезде оның бір жағына шықпайды ғой. Получается, вот круговой. Да. Поэтому получается примерно вот так. Вот когда дышишь, значит, ты бер хозгалу грек, мне харанс. When you breathe, your spine needs to move. Не только сюда, да? Not only your stomach. И сюда еще. And your edges. Не бойтесь, я вас не съем. This part of your body should move when you're breathing. Так и должно быть. Вот так надо научиться дышать. And this is how you learn breathing. Thank you.
Сот болса ай билим сөз айтышсам. Армысыздар құрметті бауырлар, құрметті достар. Достарым отыр. Амансыздар ба? Сіздерді көргенде қатты қуаныштымын. Енді өздеріңіз де білесіздер, әлемдегі ең керемет ұстаздан мен тәлім алдым. Оны осылай айтуға толыққан дәлеліңіз бар. Егер десеңіздер, өздеріңіз де көріп отырсыздар, ағайымыздың менен кейінгі тәрбиеленіп жатырған шәкірттері қандай деңгейде өнер көрсетіп жатыр. Негізінде мына эстрада болсын, классика болсын, бишілерде мынадай бар ма? Балет. Басқа жанрда билейтін болса да, стрит дэнс дегендер бар. Халық билерін билейтін болса да, балетті бірінші міндетті түрде Дмитрий деген үйретеді. Сол секілді классиканы бірінші үйрену керек. Осы қазіргі таңда өзім қиялдаған, армандаған сахналарыма жайлап сіздердің қолдауларыңызбен шығып келе жатырмын. Ал осы күнге дейін мені жеткізген, тәрбиелеп, мәпелеп өсірген ата-аналарым бар, және Марат ағайым сізге үлкен-үлкен рахмет. Негізі мына әнші ағай, өзіңіз де білесіз ғой, жаңағыдай маған колледжде оқып жүрген кезден бастап айтып өттіңіз, әрқашанда ізденіс үстінде болу керек. Әрқашанда жасы жетпіске дейін, мысалы Лучано Паваротти деген тамаша әншіні бәріңіз де білесіздер, Има Сумовты білесіздер, өле-өлгенше дейін оқып кетті, өле-өлгенше дейін мұғалімдермен жұмыс жасап кетті. Жаңағыдай ертерек келіп сабақтың шырқын бұзбайын деп сырт жақта тыңдап тұрған ағайдың әрбір айтқан кеңестері, әрбір айтқан сабақтары әлі күнге дейін менің мансабымда, менің сахнадағы өмірімде ерекше рөл атқарады. Әрбір байқау сайын, әрбір концерт сайын ағайдың пікірін сұрап, қай жерлерде қателіктер болды, қай жерлерде жақсы болды деп сұрап отырамын әлі күнге дейін. Сол себептен мына жас өнерпаз балапандарымызға, бауырларымызға, ән айтып жүрген өзім замандастарыма бәріне кішігірім кеңесім қабылдаңыздар. Ұстаздан шәкірт озбайды негізі. Ұстазбен бірге шәкірт озады. Шәкірт осы ән айту саласында шәкірт әрқашанда ұстаздан сабақ алып жүру керек. Өйткені біз әртүрлі музыканы естиміз, әртүрлі жаңа әншілердің ән айту мәнеріне еліп кетіп жатамыз. Сол себептен өзімізді аңғармай, сол кішкене негізімізді мықтап тұрып қаласақ та мұғаліммен, оны ұмыта бастаймыз, оны өзімізді аңғармай аламыз. Сол себептен Селин Дион болсын, Майкл Джексон болсын, жастар осы уақытқа дейін келгенше өздерінің мұғалімдермен жұмыс жасап әлі күнге дейін келе жатыр. Сол себептен ағай жасы жетпісте болып өлең айтып жүрсем, мен даусымды түзеп жүре беріңіз ағай. Үлкен рахмет. Жайнаған алап қандай, тәуелсіз таң атқандай. Спасибо. Если у вас есть какие-то вопросы, можете задавать Марату Желаевичу, если нет, тогда мы уже можем все выйти и дальше по делам. Спасибо.
Муа! Я не знаю, Моника больше бы был на солнцем, брат, позвонить шахам на себе, фанатардун кубок бледы, реакция же с этим на Дарвар, Окслер, не знаю, как с блогером, блог, да, писала, как с блогером был сам, но еще змон, адам, жазл, шестнадцать, да? Бұл бір реакция жасаса, Димашты 300 мың адам уже көреді. Сөйтіп олар дүние жүзіне таратып, таныстырып жүрген адамдар. Сондықтан қазақстандық жанкүйерлер Мониканы өте жақсы көреді де, арнайы Мониканы шақырды. We are coming from all over the world. We are coming from different countries. But we will be very happy if we can see Dimash in our countries. Yes. My country is Poland. We love you in Poland. Thank you so much. Do you think it's possible to come to Poland someday? And we are doing everything we can to popular in our country. And you are very popular in our country. Is it possible to come to Poland with a concert? One day, not very long period of time. Жаңа айтқандай, алла жазса, ондай ойлар бар. Өйткені Еуропа мемлекеттерінде түрлі серіктестікке, әртүрлі концерттік шараларға бар деп ұсыныстар түсіп жатады. Оның ішінде осы бір-екі жыл бұрын Димаш Польшада болды ғой деймін. Сол сияқты енді ондай жоспарларда бар негізі әрине әр жерге барғанда үлкен дайындықпен бару керек әр елдің әр өңірдің менталитетіне сәйкес әр елдің талабына сәйкес көптеген концерттік программаларды жасақтау керек болады сондықтан да әрине димаштың өнерін сүйіп тыңдайтын тамашалайтын жерлерге қашанда баруға қызығға мүмкіндік іздеуге тырысамыз Ғашық мен бір бала ел Туған ел Қазығыстаннан Басиетті саған бәріле Басиетті саған бәріле Мәңгілікке жасы берсен Иностранные фанаты с большой радостью приветствовали своего кумира. Димаш, в свою очередь, был рад сфотографироваться с каждым из них. Эти счастливчики, руководители фанатских групп Димаша Кудайбергена из Китая, Франции, США, Германии, Японии, Турции и других стран. Всего прибыло 25 человек в рамках проекта «Димаш Тур». Одна из гостей, Моника Василевски, приехала из Польши увидеть родину певца и лично с ним познакомиться. I was in love with him, his voice and... Искусство Димаша уникально для меня. Я ценю его как певца с мировым именем. Люблю его голос и песни. У меня двое детей и любимый супруг. Мой муж очень ревнивый. Он не хотел отпускать меня одну в Казахстан. Но после того, как понял, что я все равно поеду, отпустил. Для меня это действительно важно. Лиу Чанг является руководителем фан-клуба в Китае. Она познакомилась с Димашем на конкурсе в Китае. Я была очень впечатлена тем, что Димаш говорил свободно на своем родном языке. Теперь, благодаря ему, я слушаю казахские песни, сказала девушка. После встречи с Димашем в Китае я начала изучать казахский язык. Чтобы приехать в Казахстан, мне пришлось отпроситься с работы. Я приехала от имени фан-клуба Димаша, чтобы привести им приветствие с родного города нашего кумира.
Творчество Димаша интересно людям разных возрастов. К примеру, 63-летняя Рэй Уорд из Новой Зеландии приехала познакомиться с родным краем кумира и его семьей, а особенно с теми, кто подарил певцу такое прекрасное воспитание. Рэй хотела бы, чтобы ее внуки были похожи на Димаша. Во время встречи фанаты поговорили с воспитавшими Димаша дедушкой и бабушкой, а также с его матерью и отцом. Туған қаламыз Ақтөбе өлкесінде өтіп жатқан шара біз үшін ыстық. Мы рады приветствовать вас в городе Актобе. Для вас, наверное, Актобе – маленький город, но для меня это самый лучший красивый город, ведь это родина нашего сына. Для нас большая честь встретить вас, преданных поклонников таланта Димаша. Большое вам всем спасибо. У Димаша 5 миллионов поклонников по всему миру. И это только те, кто официально зарегистрирован в фан-клубах. В Казахстан приехали представители 11 иностранных государств. Напомним, они посетили Актобе в рамках проекта «Димаш Тур». После Актобе фанаты отправятся в Алматы и Астану. Анастасия Евсеева, Арман Дусмагомбетов, телеканал «Актобе».